Армысыздар, жетсу арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Аялым Сансызбаева, сурлы аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Жаңа жылдан Талдықорған Нұр-Сұлтан әуе рейсі тоқтап тұр. Әуе қатынасы 1 ақпаннан қайта жаңғыртылады. Біреудің жоғын біреу ысқырып жүріп іздейтінінің кері. Матайбайсов ауылында мал жаятын жер тапшы. Халық қапалы. Дүние мүлікті жасыратындар жазаланады. Биылдан бастап жалпыға бірдей салықтық декларациялау енгізілді. Әр нәрсенің қайыры бар. Жаңа жылдан Елордаға әуе рейсі тоқтап тұрған еді. Жетсу скат компанияларының түрлі себептермен өзара келісімді бұзуының салдары. Есесіне енді Талдықорған Нұр-Сұлтан бағытында Қазақ Эйр ұшақтары қатынайтын болады. Оларды орын саны көп. Әрі билетті ертерек алсаңыз, жолақы бұрынғы бағасынан 12 000 теңгеге арзан. Сәлемет. Талдықорғаннан Нұр-Сұлтан қаласына самолет. Рейс әлі ашылған жоқ. Қашан ашылады? Білмеймін, 2-3 күнде ашылып қалар, қай уақытта екенін айтар. Талдықорғаннан Нұр-Сұлтанға баруы керек азаматтарды осындай кедергі. Ұшақтар ұшпай жатыр. Күн сайын билет алу үшін тұрғындар әуе кассаларына хабарласады, естейтіні бір жауап: ертең хабарласыңыз, немесе әлі белгісіз. Талдықорған әуежайынан Нұр-Сұлтан бағытына ұшақтың шпағанына 3 аптадан асты. Бұл Елордаға шұғыл шаруамен баруы керек азаматтарға үлкен кедерге келтіруде. Әуе рейстерінің тоқтауына басты себеп уақытылы келісімнің жасалмауы. Яғни скат компаниясымен жасалған келісімнің мерзімі аяқталған. 3 жыл ішінде жолаушылар толымдылығы әр рейс сайын 80%-дан асқандықтан қосымша коммерциялық рейс қосу міндеттеліпті. Нәтижесінде ортақ шешім бұзылған. Сол себепті қазіргі кезде біздің министерство мен комитет гражданской авиации дейді, сол жерде вопрос декабрь айында шешілмеді, осы қаңтар айында шешілді. Қазіргі кезде біз Учалы бағытына Жетсу авиакомпаниясы біздің L410-пен ұшып жатырмыз. Күніне бір рейс жасаймыз. Қазіргі кезде ол жаққа халық саны жақсы ұшып жатыр. Енді Талдықорғандық азаматтар Қазақ Эйр компаниясының канадалық ұшағымен ұшады. Q400 ұшағы 80 орынды. Бұрынғы ұшақ 50 адамға арналған еді. Орын саны көбейді және билет құны да арзандамақ. Бұрын Елордаға бару үшін бір адамға 27 мың еді. Енді билетті ертерек алсаңыз, бағасы 15 мың болады. Жетсу авиакомпаниясының президентінің айтуынша, Қазақ Эйр компаниясымен келісім жасалды. Енді 1 ақпаннан бастап Талдықорған Нұр-Сұлтан, Нұр-Сұлтан Талдықорған бағытында ұшақтар ұша бастайды. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетсу телеарнасы. Жер даумен тағы да жиналды. Бүгін Ескелді ауданына қарасты Матайбайсов ауылының тұрғындары таңнан бас қосып ауыл әкімі кеңсесіне барды. Талаптары біреу: үй шаруашылығындағы малдарына жайылым керек. Айтуларынша, ауыл маңындағы жерлер жеке шаруашылықтарға жалға беріліп кеткен. Арасында мақсатты пайдаланбай жатқандары да бар. Ал қарапайым халық жайылымға зәру. Матайбайсов ауылы қала түбінде 200 үйлдей түтіні бар. Тұрғындардың негізгі күнкөріс көзі мал. Әр үйде ұсағы ірі қарасы бар, 10-20 бастан мал ұстайды. Қаңтар туғалы жемшөптері таусылып, төрт түлі қаңтарылып қорада тұр. Ауыл маңында тебінгеге шығара жайылым жер қалмаған. 600 гектар жер бар, бірақ таптаурын. Жайылым жетіспегендіктен көрші аудан қала жерлеріне айдап барып, жайып келуге мәжбүр. 600 гектар жер бар деп отыр ғой. Ол жерде 600 гектар жер бізге тиіп тұрған жоқ. Айғыздап, айғыздап, судың басы бәрі жыртып саған, біз шыға алмаймыз. Бұлай барсақ та қуғын, бұлай барсақ та қуғын. Оның шөбі деген жазда мал жемейді. Біз жазда басқа жерден арендаға жер алып, жайлауға кетіп жүрміз. Ауылдың маңы егістік алқаптары. Өзге ауданға айдап апару үшін де біреудің егіс алқабын таптап өтуге тура келеді. Бұған шаруа қожалықтарының иелері наразы. Егістікке жыртып даярлап қойған жерлерін табын таптап өткеніне қарсы. Әркім өз егістігін қорып әлек. Содан барып тұрақты дау туындап жатады. Менің полемен бүйтіп төте шығып отып кетеді. Бірақ ол 100 бас былай кетеді таңертесін, 100 бас қайтқанын кешке қайтады. Тапталып кетеді ол, қандай қар қалың болса да. Қар қалың болғаннан жер жұмсақ. Мен мысалы жерді қоям, жерді дайындап қоям көктемге ше егу үшін. Сонан кейін содан не болады? Менде двойной расход болады. Қайтадан мен өзімде трактор жоқ. Сол трактор жалдаймын, бәрін жалдаймын. Ана көктемде жер жыртқанда бәрі тас-тас болып кетеді, камок-камок. Оны өту үшін неше трактор жалдап
ақшасын төлеп, шығым көп шығып атыр. Сол үшін тек қана осы проблема менде. Қазір бармал қорада тұр. Жемшөбін әркім әл қадірінше сатып алып жатыр. Баршасы жиналып, әкімнен мал бағатын жайылым сұрап жүр. Әкім шарасыз, жер жоқтығын айтады. Бізге жер тауып берді. Жер берілген. Мысалы, шаруаға жоқтығын бөлініп кеткен, мен жер тауып беремейін бұл енді әрқайсына. Ол берілген, мысалы, жер бар. 600 гектар жер бар деп отырмын. Соған жайыңыздар. Бұл кісілер қысы жаз жайылатын жер керек. Оны айтамыз. Егер бос жер болатын болса, конкурсқа шығады, алу керек. Өкімет шөп сатпайды. Шөпті осы ауылдың тұрғындары өздері біріне бірі сатады. Мысалы, жер барлар егет, соны алатты, күзді жазды, соны өзінен артылғанын елге сатады, ол рыноктың бағасы. Мен енді сен шөп сатпа, сен сат деп айтпаймыз ғой. Содан сатып алады. Ауыл тұрғындары жергілікті әкім сөзінің місе тұтпады. Өтініштері аудан облыс деңгейінде қаралғанын қалайды. Таяуда аудан әкімде құлақ қағыс еткен. Жалпы бұл жаңа проблема емес. Қарапайым халық талай жылдан көтеріп келе жатыр. Ескерілмей жатқанына алаңдаулы. Әкімдер есебі тұсында қайта жиналғандары да сол. Елдана Сәрсенбаева, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Зағиып жандарға көмек қажет. Талдықорғанда бас қосқан бастық имараттары апатты жағдайда тұр. Қабырғалары құлап, шатырдан су аққалы қашан. 30 жылдан бері бірде-бір жөндеу көрмепті. Оқтын-оқтын бақ құралдары арқылы проблемаларын көтеріп қояды. Бірақ құлақ асып, құнаттап жатқан ешкім жоқ. Қайырымды жомарт азаматтардан бір қайыры болар деп телеарнаға тағы хабарласты. Бұл Талдықорғандағы көру қабілеті бұзылған жандар бас қосатын жалғыз мекеме. Олар мұнда бос уақыттарын тиімді өткізеді. Брайл тәсілімен кітап оқиды, зейіндерін ашып, зияткерлік ойындар ойнайды. Бірақ зағиптар қоғамы орналасқан бұл ғимараттың сұрқымынау. Қабырғалары қираған, тозығы жетіп тұр. Жаңбырлы күні шатырдан су ағат, күрделі жөндеу қажет. Мекеменің шатыры ескі, жөндеу жұмыстары жүргізілмеді. Есік алды шұрық тесік. Біздің азаматтар құлап қаламыз ба деп қорқады. Міне, көріп тұрғандарыңыздай қабырғалары қаңырап тұр. Мекеме қолданысқа берілгелі жиһаздары да ауыспады. Қайырымды жандардан көмек сұраймыз. Көру қабілеті бұзылған жандар мына жерге келгенде өздерін жайлы сезінсе деймін. Қанатхан Таңғытұлына бұл мекеме өте ыстық. Ғимарат қолданысқа берілгеннен бастап жұмыс істейді. Ол 34 жыл бойы зағиып жандарға шахмат, дойбы, тоғызқұмалақ ойнауды үйретеді. Бұл спорт ерекше күтімді қажет ететін жандар үшін маңызды екенін айтады. Алайда соңғы уақытта нысан іші суық. Сау адамның өзі байыз тауып отыра алмайды. 87-те келгем, 87-тен бастап осы общество слепықта, мүгедек қоғамында жұмыс жасадым. Міне, 34 жыл болды. Ғимаратымыз жұмат көрінмеген содан бері. Бүткіл ғимаратымызды осы. Бәрі жер жұмат көрінмеген тегі. Қазір мына осы 5-6 жылдай болды, мына ойық шығыр көпік көтті де. Жүрмай қалдық. Бір-бірімізді жетектемесек жүрмаймыз. Мекеменің тозығы жеткен, жарық шамдары жанбайды. Қоғамдық бірлестік мүшелерінің басқа барар жері жоқ. Суықта болса, осы шаңырақта бас қосады. Өзара қауқылдасып, бір-біріне жанжылуларын шашып жүр. Көзі нашар көрсе де, қолдары шеберлері бар. Бөлмелерін қолөнер бұйымдарымен безендіріп алған. Проблемаларын көтергелі қай заман құлақ асқан ешкім жоқ. Жоқ дегенде қалталы азаматтардан қайыр бола ма деген үмітте жүр. Я работаю в казахском обществе слепых. Мен қазақ зағиптар қоғамдық бірлестігінде 20 жылдан бері жұмыс істеп келемін. Осы уақыт аралығында қаншама көру қабілеті нашар бала осынан тәлім алды. Олар республикалық тіпті халықаралық байқаулардан жүлдемен оралған. Бұл орталықтың берері көп, бірақ сұрқы мынандай болғанына жаным ашиды. Ағымдағы жөндеу жүргізілсе өте риза болатын едік. Мұндағылар өз күштерімен ішіне жөндеу жұмыстарын жасай алмайды. Елімізде зағиптарға жағдай жасап, көмек қолын созатын жандар табыларына сенімдімін. Айта кетейік, облыста 1500-ден аса көру қабілеті бұзылған азамат бар. Дені бірінші және екінші топтағы мүгедектер. Жалпы бұл мекеме зағиптарға көз жанарын қайтара алмайды, бірақ қоғамнан тыс қалмағандықтарын сезіндірумен құнды. Аялым Сансызбаева, Гүлназ Мұстафа, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы.
Асқаралы 60-қа абыроймен жетті. Бүгін Алматы облысы әкімі аппараты басшысының орынбасары Жұмағұл Әлімбеков мерейлі жасқа толды. Жұмағұл Әбдіраманұлы жетісулықтарға кеңінен танымал тұлға. Саналы ғұмырын аймақтың әлеуметтік-экономикалық дамуына арнаған. Ауыл шаруашылығында еңбек етті. Кейін мемлекеттік қызметке ауысты. Сан сатыдан өтті. Бірнеше жыл облыс әкімі аппаратының ұйымдастыру инспекциялық бөліміне жетекшілік етті. Ерен еңбек үшін медалінің иегері, қызметіне адал, абырой беделіне нұқсан келтірмеген азамат. Атаулы күнде оны жетісулықтар атынан Алматы облысының әкімі Амандық Баталов құттықтады. Иығына шапан жапты, өзіне зор денсаулық, қажыр қайрат, отбасына бақ береке тіледі. Дүние мүлкіңізді жасырамын деп, қылмыстық жауапкершілікке тартылмаңыз. Биылдан бастап, жалпыға бірдей салықтық декларациялау енгізіледі. Яғни 2021 жылдан бастап, әркім үйі, көлігі, жинаған ақшасы, кірісі мен қарызын, алтын бұйымдарын арнайы декларацияға тізбектеп жазып, салық органдарына өткізуге міндетті. Аталмыш жобаны енгізу жүйесін облыстық кірістер департаментінің өкілдері баспасөз алаңында баяндады. Айтуларынша, жобаны енгізу кезең-кезеңмен жүргізіледі. Атап өтсек, бірінші кезеңде 2021 жылдың бірінші қаңтарынан бастап мемлекеттік қызметшілер, жауапты мемлекеттік лауазым атқаратын тұлғалар және олардың жұбайлары тапсырады. Ал 2023 жылы бұл санатқа мемлекеттік және квази-мемлекеттік сектор мамандары қосылады. 2024 жылы тізімге мекеме басшылары, заңды тұлғалар және олардың жұбайлары, сонымен қатар жеке кәсіпкерлер кіреді. Ал 2025 жылдың қаңтар айынан бастап барлық қазақстандықтар табыстарын декларациялайды. Жалпы бұл көлеңкелі экономика мен жемқорлықпен күресуге бағытталған жоба. Декларацияда екі түрден тұрады. Бірінші түрі ол жаңа активтер мен бағалы құндар туралы декларация 250-ші нысан бойынша, екінші нысаны ол 270-ші жыл сайынға одан ары тапсырылатын декларация. Бүгінгі күнге туындап тұрған міндеттеме ол 250-ші нысан бойынша декларациясын тапсыру. Оның мерзімі қағаз жүзінде тапсырылса, осы жылдың шілде айының 15-іне дейін, егер электронды түрде тапсырса, осы жылдың 15-ші қыркүйегіне дейін. Тапсырылмаған жағдайда салық органдарымен ол азаматқа тиісті хабарлама жіберіледі. Бүгінгі күнге облысымыз бойынша 5000-нан астам адамдар сонда есеп берді өзі. Биыл облыстық жетісу медиа орталығына 5 жыл. Бұл мекеме мемлекеттік қызметкерлер мен бақ арасындағы алтын көпір іспетті. Қоғамдағы өзекті мәселелер бойынша ресми ақпарат таратады. Жауапты мамандармен баспасөз конференцияларын өткізеді. Атап өтерлігі өңірлік коммуникация қызметі бойынша республикада Алматы облыстық құрылым көш бастап тұр. Жетісу медиа орталығы 2016 жылы құрылды. 5 жыл ішінде ашық ақпарат алаңына айналды. Сан алуан саланы қамтыды. Шынайы мәліметтер таратуға атсалысты. Бақ өкілдерімен тығыз қарым-қатынас орнатты. Ашылғалы 1000-ға тарта баспасөз конференциясы ұйымдастырылған. 2000 спикер шақырылып, 12000-ға жуық бақ өкілі қамтылды. Әлеуметтік маңызы бар 70000-нан аса ақпарат жарияланыпты. Мұнан бөлек облыстық, республикалық, халықаралық деңгейдегі тың жобалар іске асты. Медиа саласына қатысты Алакөл Open Air, Жетсу Арт, Workshop, Жетсу Интермедиа. Сонымен қатар аса ерекше атап өтетін шарамыз бұл 2020 жылы біз пресс-саммитті ұйымдастырған болатынбыз. Бұл шараға Қазақстанның түпкір-түпкірінен облыстық баспасөз хатшыларының басшылары, журналистері, блогерлары қатысты. Жалпы медиа саласында қандай да бір тың жаңалықтар бар, қандай проблемалар бар, соны талқылап өте бір керемет шараны ұйымдастырған болатын. Сол шарада біз Жетісу өңірінің туристік әлеуетінде көрсете білдік. Жетісу медиа орталығында 100-ден аса қызметкер бар. Дені жастар. Мұнда олар тәжірибе жинап, маман ретінде қалыптасуда. Бірі Галина Митковских. Ол үшін өңірлік коммуникация орталығы өте ыстық. Алғашқы еңбек жолын бастаған мекемесі. Жас журналист алғашқы кезеңде маман болды. Кейін бөлім басшысынан директор орынбасарына дейін көтерілді. Айтуынша, мұнда қаламы әлі ұшталмаған жас журналистер үшін қолдау көп. Басты мақсаттарының бірі ол халыққа шынайы ақпаратты, ресми ақпаратты бірінші ақпараттық алаң болып тарату. Мемлекеттік мекеменің бір тиімді жағы ол жас мамандарға өзін жан-жақты көрсетуге үлкен мүмкіндіктер береді. Мысалыға мен осы 5 жылдың ішінде жалпы өзім үшін фотосурет жағында ашып үлгердім, журналистермен тығыз қарым-қатынас орнатуға үлкен мүмкіндіктер алдым. Одан бөлек мен
Жетсу медиа ақпараттық алаңы 5 жылдық мерейтойына айтарлықтай жетістіктермен жетті. Жұмыс нәтижелері бойынша республикада көш басында. Іс тәжірибелері өзге өңірлердегі әріптестеріне үлгінеге. Артықшылығы Алматы облысында ғана әр аудан қала әкімдігінде баспасөз хатшысы бар. Яғни 20 ауданда 20 маман жұмыс істеп жатыр. Олар мекеме өкілдерімен тікелей қарым-қатынаста. Бұл сол елді мекендегі ақпаратты шұғыл әрі ресми алуға мүмкіндік береді. Ал кәсіби біліктілікті арттыру бұл ұжымда жүйелі әрі жоспарлы үрдіс. Бізде тіптен тәжірибеден өткен студенттерді көптеген мекемелер өздеріне жұмысқа алуға тырысып жатыр. Білім деңгейін жоғарылату үшін біз тек қана өзіміздің біліммен ғана шектелмей, сонымен қатар енді республикалық деңгейде, халықаралық деңгейдегі алғы шепте белгілі блогерлар бар, белгілі медиа тренерлар бар, сол кісілермен әрдайым семинар-тренингтарды ұйымдастырудамыз. Орталық қызметкерлері індет кезінде аса белсенді жұмыс жасады. Бақ өкілдерімен бірге алғы шепте жүрді. Ел жұртқа ақпаратты қолдау жасады. Пандемия аяқталғанша қарқын бәсеңдетпек емес. Мадина Берікқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Ақшта атыстан 5 адам көз жұмды. Ал Қытайда 2 апта бойы шахтада қамалып қалған кеншілер құтқарылды. Әлем жаңалықтарына шолу жасасақ. Ақштың Индиана штатында болған атыстан 5 адам көз жұмды. Оқиға Индианаполис қаласында болған. Атыс болған жерге келген полиция қызметкерлері жарақат алған жасөспірімді анықтаған. Көп ұзамай полицияға көрші үйде атыс болғаны хабарланып, ол жерден 5 адамның денесі табылды. Полиция кісі өлімі алдын ала жоспарланған деп отыр. Күдіктілер әлі қолға түскен жоқ. Қаскөй жалғыз болмаған деген болжам бар. Қытайда жарылыстан соң 2 апта бойы жер астында қалған 11 кенші құтқарылды. Оның қаңтарда елдің шығысындағы алтын өндіретін шахтада жарылыс болған. Салдарынан оған кіретін жолдарға тас шабылып, 22 кенші қамалып қалған. Құтқарушылар тек бір аптадан кейін ғана жұмысшылармен байланыс орнатып, осы күнге дейін арнайы құрылғылардың көмегімен шахтаға тамақ пен дәрі-дәрмек түсіріп отырған. Бір кенші жарылыс кезінде басынан жарақат алып, көз жұмған. Қалған 13 жұмысшының жағдайы белгісіз. Іздестіру құтқару операциясы жалғасып жатыр. Оған 650-ге жуық маман мен 400-ден аса техника тартылған. Ал жарылыстың нақты себебі әзірге беймәлім. Әлемде есірткі тасымалдаушы ең атышулы қылмыскердің бірі Амстердам әуежайында қамауға алынды. Тегі қытайлық Канада азаматы есірткі саудасынан жыл сайын 70 миллиард доллар тауып келген. Ол бірнеше жыл бойы Интерполдың халықаралық іздестіруінде болған. Қылмыскерді Австралия полициясы да таба алмай жүрген. Ол заңсыз табыс тауып әлемнің ең ірі қалаларында казино ұстаған. Есірткі сатушы жақын арада Австралияға экстрадициялануы мүмкін. Жахан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттар негізінде дайындаған Аяулым Сансызбаева. Қазақстанда эпидемиологиялық ахуал күн сайын ушығып барады. Мәселен, өткен тәулікте 1480 адамнан коронавирус анықталды. Оның 219-ы Ақмола облысының тұрғыны, 217 науқас Павлодар облысынан болса, 211-і Нұр-Сұлтан қаласынан. Инфекцияны жұқтырғандар қатарында Қостанай облысы мен алматылықтар да көп. Жалпы елде індетпен күресіп жатқан 27360 науқас бар. 311 адамның жағдайы ауыр, 42 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосқан. 827 адам індеттен айығыпты. Қаңтар қаһарына мініп тұр. Ақ түтек боран соғып, аймақта жолдардың денін үрлеп тастады. Өңір құтқарушыларында тыным жоқ. Төтенше жағдайлар департаментінің ескертпелерін қаперге алмай жолға шығып кеткендерді құтқарумен әлек. Демалыс күндерінде Көксай шатқалында жеңіл автокөлік жолдан шығып кетіпті. Қиядан ұшып кете жаздаған. Артқы екі дөңгелегі ағаш түбіне ілініп қалыпты. Абырой болғанда төтенше жағдайлар қызметіне сос дабылын жолдап үлгерген. Көмек тобы жедел жетіп, үш адамды аман алып шықты. Өткен апта соңында Көктал Сарыөзек тас жолының ынталы ауылы тұсында да үш автокөлік қар құрсауынан құтқарылды. Жолда қалған 9 адам дін аман үйіне қайтарылды. Екі жағдайда да жүргізушілер төтенше жағдай қызметкерлерінің алдын ала хабарламаларына құлақ аспаған. Бастарын қауіп кеттігіп, ұзақ жолға шыққан құтқарушылардың шапшаңдығы мен ептілігі арқасында аман қалды. 22 қаңтар 2021 жыл. Қоңырлен ауыл өңіріне қарасты ынталы ауылына кірме жол. Яғни 11-де 900 метр жол қар құрсауында қалып, сол қар құрсауындан
Камри, 10 маркалы 2 машина шығарылып, ішіндегі 6 адамға көмек көрсетілді. Қазіргі уақытта барлық тұрғындар үйіне жеткізіліп, ешқандай жарақат алған шалғандар жоқ. Павлодарда волейболдан ұлттық лигадағы әйелдер командалар арасында ел чемпионатының 3-ші туры аяқталды. Бұл кезең жетісулық қыздар үшін сәтті өтті. Алматы облысының клубы барлық қарсыластарын айқын басымдықпен жеңді. Осылайша биылғы маусымда да чемпиондықтан басты үміткер екендігін көрсетті. Жетісулық волейболшы қыздар Павлодарда ұйымдастырылған 3-ші турда жоспарланған 6 кездесудің орнына 10 ойын өткізді. Өйткені жерлестеріміз Семейде бір ай бұрын өткен екінші кезеңге қатыспады. Оған команда сапындағы атлеттердің бір қатары коронавирусты жұқтыру себеп болды. Керек өңірінде спортшыларымыз ұпайдан шашу шығармады. Жетісулықтар чемпионаттағы басты қарсыласы Өскеменнің Алтайымен екі рет жолығып, екеуінде де тамаша дайындық деңгейін көрсетті. Бірінші ойында Алматы облысының өкілдері өскемендіктерді 3-1 есебімен жеңді. Тартысқа толы болған екінші кезеңде де Талдықорғандық ұжым білгеннен жаңылған жоқ. Нәтижесінде Жетісу жеңіс тойын тойлады. Жетісу клубы Алтайға бірінші турдағы кеткен есесін осы жолы толығымен қайтарды. Қыздар нағыз командалық бірлікті, жігер мінезді көрсетті. Осының арқасында дегендеріне жетті. Өйткені жетісулықтар 3-ші турда демалысыз ойнады. Біздің әлі Алтайдан 2 ойынымыз кем. Қуаныш және Алтай 2-ні жеңсек, топ басына шығарымыз сөзсіз. Биыл Жетісу әйелдер волейбол командасының құрылғанына 20 жыл толады. Осыған байланысты клуб ойыншылары ел чемпионы атанып, тамаша тарту жасауды көздеп отыр. Оған барлық мүмкіндік жасалған. Алматы облысы волейбол федерациясының президенті Жетісу командасының алдына ел чемпионы болу талабын қойып отыр. Спортшылардың алаңсыз дайындығына барлық жағдай қарастырылған. Өткен жылы біздің қыздар чемпион болды. Биылда сол мақсатқа жетсек, клубтағы кейбір ойыншылардың санаттық дәрежесі өсіп, спорт шебер атанады. Қазір Жетісу командасы ел чемпионатындағы 4-ші турға дайындықты бастап кетті. Ол кезең ақпан айында Петропавл қаласында жалауын желбіретін болады. Онда үздік шыққан 4 команда плей-офф бәсекесіне жіберіледі. Бұл шешуші тур наурызда Нұр-Сұлтан қаласында өтіп, жеңімпаздар мен жүлдегерлер анықталады. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Бүгінге осы, жағымды жаңалықтар көп болсын. Аман сау болыңыздар.